Орал қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің түлегі Жандарбек Нұрғалиев сколиоздың алдын алуға бағытталған инновациялық жүйе жасақтады. Жас зерттеуші жобасын қағаз жүзінде қалдырып қана қоймай, авторлық құқыққа ие болды. Тың инновациялық құрылғының ерекшелігі неде? Тілшіміз Гүлсара Марат айтып береді. Сколиоз – омыртқа жұтасының қисаюы. Бұл ауру әсіресе мектеп оқушыларының арасында жиі кездеседі. Дәрігерлердің пікірінше уақыт өте қисайған сүйек, жүрек, өкпе, тағы басқа да ішкі ағзалардың жұмысына кері әсерін тегізіп ауруға әкеледі екен. Сондықтан қауіпті дерті уақытылы алдын алу Жандарбектің басты мақсаты болған. Жалпы менің жобам бұл сколиоз емдеу және сколиозды болдыртпауға бағытталған жоба. Бұл негізінде кіші буын, яғни бірінші класстан төртінші класқа дейінгі оқитын оқушыларға бағытталған, яғни осы кезде біздің денеміз енден қалыптасады, сондықтан осы кезде бұл құрылғыны қолданған тиімді. Бұл менде отырышқа орнатылатын датчиктер, яғни оқушылардың және кез келген адамның қалай отырғанын бақылайды. Кейін администратор немесе мұғалімдерге ол жайлы ақпарат жібереді. Мысалы, мұғалімдерге келген ақпаратты мұғалімдер кейін өздері бір, яғни отчет жасап, ата-аналарға жіберуге болады. Жас өнертапқыш сколиозбен күресуге негізделген Айнерс инновациялық жүйесін дайындау үшін түрлі эксперименттер жасады. Үш жыл бойы зерттеді, тексерді, нәтижесін шығарды. Ендігісін аз ғана жабдықпен, аз ғана уақыт ішінде әзірлеуге болады дейді. Өзіңіз көріп тұрғандай отырғыш, және бұл жерде басты жалпы төрт жанасу датчигі орналастырылған. Басты датчик бұл отыратын адамның астында, және бұл датчик басылған кезде, яғни оқушы немесе басқа да бір адам отырған кезде өзге басқа да датчиктар қосылады. Яғни бұл екі датчик аяғын ұстауға және арқасын ұстауға арналған датчиктар. Егер көріп отырыңыздай, егер оқушы немесе өзге де адам дұрыс емес отыратын болса, біздің құрылғы оны біледі және оған сигналдар жібере бастайды. Жандарбектің жобасы қазір тек қағаз жүзінде ғана тұрған жоқ. Тың туындысын жуырда патенттеп үлгерген. Ал құрылғыны жасап, іске асыру үшін қомақты қаржыда қажет емес. Бар жоғы 1400 теңгеде шығын кетеді дейді. Есесіне баланың бүкірейуін алдын алады. Осындай әлеуметтік маңызы бар жобаны Жандарбек осыдан 3 жылдай бұрын бастады. Бұл жоба информатика және биология пәндерінің кіріктірілген STEM жоба болып табылады. Мектептегі дәрігерімен кездесіп интервью өткізді. Облыстық қалалық дәрігерлермен кездесіп, жаңағы олардан консультация алды. Одан кейін жаңағы олардың ұсынысы бойынша жаңағы датчик, жанасу датчигін орналасу биіктігі бойынша эксперименттер жасап, соны ұсынылған жаңағы есептеулер жүргізді. Осы уақытқа дейін Жандарбек түрлі байқауларда бақ сынат, сарапшылар пікіріне құлақ асып, жобасын әрі қарай жетілдірді. Инновациялық жүйесі жылдың 100 үздік ғылыми жобасы республикалық байқауында үздік атанса, Бразилиядағы халықаралық көрмеде жоғары бағаланды. Ендігі кезекте өнертапқыш өрен инвестор тауып, құрылғысын қолданысқа кеңінен енгізуді көздейді. Гүлсара Марат, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.